Бүгінде мектеп оқушыларының жан-жақты дамуына оңтайлы жағдайлар жасауда. Оқушылар үшін болашақ мамандықтарының негізін орта білім жүйесінде қалыптастыруға мүмкіндіктер бар. Мәселен, Майқайының кентіндегі қазақ мектебінде медиа мектеп құрылып, жас тілшілер ұйымы жұмыс істеуде. Аяулы Мәмен Майқайың кентіндегі Мұхтар Әуезов атындағы жалпы орта білім беру мектебінің 2-ші сынып оқушысы, білім ордасындағы белсенді ізденімпаз шәкірттердің бірі. Ол өзі оқып жатқан мектепте жан-жақты білім алуға барынша мүмкіндік мол екендігін айтады. Қазіргі уақытта жас тілшілер ұйымының үйірмесіне қатысып, мақала жазуды үйреніп жүр. Мектеп маған қатты ұнайды. Мектепте мен де әртүрлі қызықтар көреміз, мол білім қосамыз. Сондықтан біз мектепті мен қатты сүйемін. Өйткені мектеп өте күшті, маған ұнайды. Кітаптар мен әртүрлі ертегілер оқимыз, жарыстарға қатысамыз. Мен мектеп газетіне мақала жазуды үйреніп жүрмін. Мектепте оқушылардың бос уақытын тиімді қамту мақсатында кездесу жобасы іске асуда. Онда оқушылардың бос уақытын қамтып қана қоймай, кәсіби бағдар да беріледі. Биыл құрылған медиа мектеп, яғни жас тілшілер ұйымы, сол жобаның бір тармағы. Жалпы кездесу жобасы 6 бағыттан тұрады. Соның бірі өздеріңіз көріп отырғандай бүгінгі жас тілші ұйымы. Жас тілші ұйымында 2 бағыт, бірінші орта буынға, екінші кіші буынға. Бұл жас тілші ұйымында біз жалпы апта жаңалықтарын шығарып отырамыз. Бірінші орта буын болса, жалпы аптада қандай жаңалықтармен, өзінің жетістіктерімен бөліседі оқушылардың. Сонымен қатар мектепте осы жас тілшімен бірге газет жұмыс жасайды. Бұл газет 2018 жылдан бастап жарыққа шығып, қазір күнде өзіміз қолға алғанбыз осы жас тілші ұйымының арқасында. Кездесу жобасында өнердің бірнеше бағыты қамтылған. Ән айту, театр әлпесі сияқты салалар бар. Тұрақты түрде 50-ге жуық оқушы атсалысады. Жанасыл Серікбол, Айбек Ғазиз, Ертіс Ақпарат, Баянауыл ауданынан.